Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Алдағы 5 минутта қозғалатын негізгі тақырыптар. Google пайдаланушылар үшін пошта хабарламасына жауап береді. Көпті көрген робот Boston Dynamics өнімі жетіле түсті. Сурет салу сабағы қағаз бетіне электрониканы қалай бейнелеуге болады. Американың патенттік бюросы Google компаниясына әлеуметтік желіде жауап жазатын технологияға патент берді. Яғни жүйе иесінің қатысуынсы желідегі кез келген хабарлама мен пікірге өздігінен жауап жазады. Google мамандарының айтуынша шаблонды хабарламалардың желіде пайда болуы пайдаланушылар арасында пікір алмасуды бірізге келтіреді. Аталған жүйе абоненттер үшін қайталанатын сөздер мен сөз тіркестерін пернетақта арқылы теруден сақтайды. Жаңа бағдарламада осыған дейінгі мәтіндер сараптамадан өткізіліп, қызмет түрі оның жауап беру стилін қабылдау арқылы хабарлама жазады. Жүйеге көп үміт артылады, өйткені әңгімеге тартылған адам машинамен сөйлесіп отырғанын аңғармауы керек. Жоба сәтті жүзеге асса, авто жауап беру мессенджер, пошта қызметі мен басқа да коммуникативті салада пайда болады. Роботталған болашақ деп көп айтуш едік. Сөйтсек, бұл дәуірге қалай аяқ басқанымызды аңғармай қалыппыз. Мәселен, Boston Dynamics компаниясының Atlas деп аталатын өнімі осылай деп ойлауға мүмкіндік береді. Адамға көмектесу үшін жасалған машинаның сыртқа келбеті тартымды деп айтуға келмейді. Керісінше, ол қорқынышты болуы мүмкін. Бірақ оның түр келбеті адамды үрейлендіргенімен құлтемірдің кедергілерден өту қасиеті керісінше сүйсіндіреді. Осы ретте инженерлердің еңбегі сезіліп тұр. Олар бүгінде өнімнің мүмкіндігімен бөлісуге дайын екендіктерін жеткізді. Осыдан бір ай бұрын Атлас Гонконгта түзу жүрудің үлгісін көрсету барысында қолын сындырып алған болатын. Оқиғадан кейін машина жөнделіп, басқа да қимылдарды игере бастады. Бұл жолы бәрі сәтті өткенін айту керек. Және Атластың басындағы сенсор өшіріліп, міндетті орындау қиындай түсті. Көзі көрмейтін машина бұл жолы да жоғарыдан көрінді. Яғни еденде шашылып жатқан, ағаш пен жіп қалдықтарынан тұратын кедергіні еңсерді. Атлас биыл 90 айында өтетін Robotics Challenge жарысына қатыстырылуы бек мүмкін. Өйткені жүлдеге үміткер құлтемір жеңімпаз атануға лайық деп бірден айтуға болады. Техно-әлем жаңалықтарын шолып өтсек. Твиттер ішімдікке шектеу қойды. Арақ пен шарапқа қатысты шағын блоктарға жазылуға ниет білдірген барлық пайдаланушы енді өзінің туған күнін көрсетуі тиіс. Өйткені жасөспірім тіркеуден өтпеген жағдайда оған алкогольді аккаунттарға кіруге рұқсат берілмейді. Электронды схемаларды көп адам түсіне бермейді, ал оны қолдан жасауға бел болғандар саны кемдеген. Алайда аталған саладағы біліктілік артық болмас, өйткені кез келген құрылғының жобасын жасауда схемалармен жұмыс істеуге тура келеді. Бірақ бұл жолы түрлі гаджеттер шығарушылардың жұмысын жеңілдететін жоба аясында краудсорсингті алаңда құрылғы пайда болды. Енді бар болғаны схемалардың суретін қағаз бетіне түсіру қажет. Circuit Scribe – бұл кәдімгі қалам, алайда оның көмегімен кез келген схеманың суретін салуға мүмкіндік туады. Сәйкесінше қалам ұшынан шыққан өнім арзан болып келеді. Схеманы жасаудың дәстүрлі түрінен қарағанда бұл ретте сым немесе плата қажет болмайды. Бар болғаны қаламмен схеманың сызбасын жасап, оның үстіне қуат көзімен жарық диод орналастыру қажет. Құрастырушылар маркермен қатар қосымша компоненттерді пайдалануға кеңес береді. Мәселен, сурет сенсоры мен потенциометр. Осылайша схеманы Arduino контроллеріне қосып, басқа да өнімдер алуға болады. Жалпы электроникамен айналысу қашанда қызық. Су негізінде жасалған сия экологиялық таза болып келеді, алайда оны қыс мезгілінде қолдануда біраз қиындықтар туындауы мүмкін. Хабарымыздың соңында әдеттегідей ғаламтордан алынған қызықты бейнебаян айдар. Әзірге осы, Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай ақ әрбір шығарылым 24 KZ сайтында жарияланады. Онлайнда бірге болайық ағайын. Thank you.